Шымкентте алаяқтық жасаған үшін салықтық бақылау бөлімінің басшысы сотталды. Үкім Әл-Фараби аудандық сотында шығарылды. Тергеу материалдары бойынша сотталушы әріптесіне сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтегілер оның қыр соңына түскенін айтқан. Мекеме басшысы 5 миллион теңгемен бұл мәселені шешіп беремін деп көмектеспек болған. Тіпті кейіннен қоласымда қамқорлығыма аламын деп те уәде беріпті. Алайда шенеуніктің әріптесі айлаға оңай алданып қалатындардың қатарынан болмай шыққан. Ол жемқорлықпен күресушілерден көмек сұрап, кейінірек басшыға таңбаланған купюраларды әкелген. Сот отырысында прокурор шенеунікті 6,5 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған. Алайда сот барлық жағдайды ескере отырып, айыппұл түрінде жаза тағайындады. Сонымен қатар сотталушы бұдан былай мемлекеттік қызметте еңбек атқара алмайды. Сот, изучив все материалы уголовного дела, учитывая наличие у него четверых несовершеннолетних. Сот қылмыстық істің барлық материалдарын зерделеп, оның кәмелетке толмаған 4 баласы бар екенін ескере отырып, оған 150 миллион теңге сомасында айыппұл түріндегі жаза тағайындады. Сот оған осы соманы өтеу үшін 3 айға дейін мерзім берді.